қайырлы күн қадірменді де білім ізденушілер қал жағдайларыңыз қалай жақсы ма бүгін сіздермен бірге алем деген тақырып бар сол тақырыпқа байланысты есептер шығарамыз бұл тақырып жалпы жаңартылған бағдарламада қосылған тақырып он бірінші сыныпта 2 екінші бөлімінде қателеспесем кітаптың бірінші бөлімінде менде бірінші бөлімінде екінші бөлімінде қателеспесем ә, сол сол тақырыпты бүгін сіздермен сол тақырып та, байланысты есепті шығарамыз және бұл есепті шығарып біткен соң сіздерге осы видеоның астына ыыы ә, бестей осы типтес есептерді қалдырып кетейін бес па он ба бір кішкентай түсініңіздер жақсы ма бұл нәрсені түсіну керек түсінбесеңіз сізде проблемалар туындайды <coughs> сондықтан онда бисмилля деп сабақты бастайық иә ниетіңізді жаңартып алыңыз бұл тақырыпты үйренемін қатты қиын емес үйренемі және үйретемін деген ниет болса алла қаласа есебіңіз бұл есептерде бұл тақырыптарда түсіну бұрщ кішкентай нәрсе болып қалды сізге жалпы есеп күкірт қышқылының алпыс пайыздық бес жүз грамм ерітіндісін дайындау үшін суға қосылатын олиумның массасын есептеңдер дейді алиум дегеніміз не жалпы олиум дегеніміз күкірт ангидриді бар ғой яғни есо 3 күкірт sсо үштің жүз пайыз жүз пайыздық күкірт қышқылындағы ерітіндісін біз алим деп атаймыз яғни мына h екі со төрт со үш осы яғни жүз пайыз күкірт қышқылында мына со үштің ә, еруі ол бізде алиом деп атаймыз енді бұл есепте бірінші не істейміз бірінші амал бірінші амал біз мына 500 жүз грамм алпыс пайыздық ерітіндідегі алпыс пайыз ерітіндідегі еріген заттың массасын табуалымыз керек яғни масса аш к төртті тауып алуымыз керек масса h екі со төртті табып алуымыз керек ол үшін не істейміз масса ертінді масса ерітінді көбейтеміз омега зат бөлеміз жүз пайызға осы формулаға салып не жалпы бес жүз грамм алпыс пайыз бес жүз грамм ерітіндісіндегі аш массасын табуымыз ол үшін ертіндіміз 500 жүз грамм көбейтеміз алпыс пайызға бөлеміз жүз пайызға мынау қысқарса бізде 30 үш жүз грамм яғни 500 жүз граммның ішінде 300 жүз грамм не бар деген сөз h екі сo төрт бар деген сөз одан кейін екінші амал не істейміз екінші амал біз аш 4 төрттің зат мөлшерін тауып алуымыз керек зат мөлшерін тауып алу үшін массаны масса H2SO4 бөлінген малярлық масса h екі сo төрт о төрт одан кейін біз не істейміз массамыз бізде 500 жүз грамм молярлық массамыз 98 сегіз грамм моль ал енді есептеп жіберейік аха Ә, енді не істейміз ә, бұл жерде 500 жүзді бөлеміз тоқсан сегізге ой бес жүз бес жүз емес үш жүз екен кешіресіздер мына ә, жерде үш жүз мына ғой бізде аш екөрттің массасы үш жүзді бөлеміз тоқсан сегізге сол кезде үш бүтін алты мол моль шықты бұл, бұл бізде ертіненің ішіндегі ash екі so төрттің зат мөлшері екінші амал енді үшінші амал не істейміз үшінші амал біз реакция теңдеу яғни, ә, яғни олеум бар ғой олиум яғни олеум дегеніміз H2SO4SO3. осы біз ә, суда ериді ғой суда ериді сумен әрек... жалпы ерітінді дайындаған кезде сумен әрекеттеседі ғой сумен әрекеттеседі соны біз реакция теңдеуін жасап алайық яғни аш екі со төрт көбейту со үш аим қосамыз аш екі оға нәтижесінде шығады бізде аш екі ерітінді иә яғни алиум олиумға аш екі суын қосқан кезде бізде күрт қышқылы шығады ғой төрт болады мынаған біз екі, екі мынаған екі қойсақ сегіз жеті сегіз аа тең екен енді зат мөлшерін білеміз біз күрт қышқылының зат мөлшері қанша үш бүтін 0,6 алты мольға тең енді біз мына аш зат мөлшерін ә, судың зат мөлшері қал, қалай табамыз оны үш бүтін нол алтыны бөлеміз екіге көбейтеміз бірге яғни қараңыздар мынаның алдында бір коэффициент бар мынаның алдында екі коэффициент бар яғни мынаның зат мөлшері аш зат мөлшері бізде мына аш екі аш екі сутөрттің зат мөлшерінен екі есе аз деген сонда бір бүтін жүзден елу үш моль мына оиның олиомның да зат мөлшері бір бүтін жүзден елу үш мольға тең болады енді осы жерден не табамыз енді осы жерден табамыз осы жерден таба аламыз осы жерден таба аламыз ненің массасын осы жерден табамыз енді олиомның массасын табамыз оны қалай табамыз дейтін болсақ масса h екі so төрт көбейту so үш табу үшін зат мөлшері ой h екі so төрт көбейту со үш қосылған ә, молярлық масса олиумның молярлық массасы көбейтіміз so үш тең болады сонда бізде зат мөлшеріміз белгілі бір бүтін жүзден елу үш моль моль көбейтеміз енді мына h2 4 көбейтілген so 3 тің массасы бізде 98 қосамыз 80 178 болды деген олеумның массасы 178 енді 178 көбейтеміз 1 бүтін 53 сонда 272 де 34 272 -де 34 грамм бізге не олеум қажет екен сонда күкірт қышқылының алпыс пайыз бес жүз грамм ерітіндісін дайындау үшін мына олиумнан қанша керек екен екі жүз жетпіс екі бүтін жүзден грамм олиум қажет екен түсінікті болды ма иә yeah, бұл есеп түсінікті болған болса онда <coughs> ә, бұл есепке байланысты тағы да дәл осы есеп дәл осы тіптес есептер Ө, бір бесеу немесе он есепті мына неге описанияға қалтырып кетім. сол жерден қарап сол есептерді шығарып сол есептерді бір профессионалды деңгейге жетіп осы, осы типтес есепке профессионалды деңгейге жетіп алыңыз және бұл нәрсені түсінуге тырысыңыз жарай ма аха онда осымен бүгінгі сабағымызды аяқтадық егер біздің жаңағы осы жаңартылған бағдарламаға байланысты химиялық өзгеру курсына қатсам деген жалпы оқушылар Осында есептерді өзім шығара өзіңіз шығаралатын деңгейге жетемін десеңіз онда біздің химиялық өзгеру курсына қатыссаңыз болады сегіз жеті жүз жеті деген номерге хабарлассаңыздар толық ақпарат ала аласыздар яғни жаңартылған бағдарламадағы бүкіл есепті өзіңіз шығаралатын деңгейге құдай қаласа жететін боласыз ал онда аман сау болыңыз